Коронавирустан қаупы сейілер емес. Сала башыларының мәлімдеуінше тәулігіне орта есеппен 300-500 адам індеттің ілмегіне ілінетін көрінеді. Жедел жәрдем станциясы мен емханаларда мобильдік топқа көлік тапшылығы байқалады. Осы және өзге де мәселелер облыс әкімі Ғали Есқалиевтің төрағалығымен өткен коронавируспен күрес жөніндегі жедел штабтың кезекті отырысында талқыланды. Коронавирустың таралуын бағалау матрицасында өңіріміз қауіпі басым қызылаймақта. Өйткені облыстағы эпитақуал күрделеніп барады. Мысалға өткен аймен салыстырғанда індеттің таралуы 11 есеге артқан. Бұл тек біздің аймақта ғана емес, республика бойынша өсіп тұр. Әсіресе балалар мен жүкті әйелдер арасында аурушаңдық күрт артқан. Әлемді әбігерге салған омикрон штамының тіркелмегені көңілге демеу. Індетпен күресте әдеттегідей ақ желеңділер алдыңғы шепте жүр. Жедел жәрдем қызметкерлері қазір шақырған жерге кешігіп барады. Себебі медициналық көмек сұрап шақырушылар көбейген. Емханаларда көлік жетіспеушілігі тағы бар. Облыс басшысы осы мәселенің тез арада шешілуін тиісті сала басшыларына тапсырды. Ауданда 10 машина, мәдениет 5, спорт 5, қала 5 және басқармалардан бізден қаланың мақта 5 машина шығады. 20-30 машина. Қауіпті дерттің қыс келгенде қайта қыспақ қалуы дәрі-дәрмектің кейбір түрлерінің тапшылығына соқтыруы ықтимал. Бірақ негізінен аты жаман ауруды емдеуге арналған дәрілер жеткілікті. Олар арнайы қоймаларда сақтаулы дейді сала басшысы. Облыс әкімі бақылауда ұстап, дәрі-дәрмектің кез келгеннің қолында кетпеуін қатаң ескертті. Қай дәрі-дәрмектің түрлері бойынша бізде мәселе бүгін немесе бар, немесе болуы мүмкін алдағы уақытта. Өйткені кейбір облыстарымызда уақытында дәрі-дәрмек келмей жатыр деп сондай ақпарат бар. Бүгінгі күні мессенджерлерден тарағанымыз кеше бүгін Қазақстан бойынша фитраспорт жетіспей жатыр деген әңгіме шықты. Сол бойынша бүгін таңертең біздер бүкіл медициналық мекемелермен дәріхана дәріханалық төрелермен бәрін тексеріп шықтық. Тексергенде жаңағы мониторинг жасаймыз. Сол бойынша қазіргі айта кетейін, фитраспор бізде басқа облыстарға қарағанда бар. Мына дәріханаларда 31 мың флакон бар. Дәріханаларда 765 сол қоймаларда біздерде аз болып тұр. Медициналық жаңағы мекемелерде 66 мың, 67 мыңдай қор бар. Сондай ақ облыс басшысы коронавирусқа қарсы қайта егілу қарқынын арттыруды тапсырды. Барлық аудан әкімдері мен мекеме басшылары қайта егілуден өткен қызметкерлер туралы апта сайын есеп беріп отыруы тиіс. Жедел штабта кәсіпкерлік нысандарының ашық қосымшасы арқылы жұмыс жасауы міндеттелді. Тек соңғы 2 апта ішінде 109 жаңа нысан осы жобаға қосылған. Облыс әкімі кәсіпкерлік палатасы басшысының ұсынысын қолдап, жұмысты одан әрі жандандыру қажеттігін айтты. Ғали Нәжімеддинұлы батыс қазақстандықтарды аурудың алдын алу мен қауіпсіздігін қатаң сақтауға шақырды. Барлығымыз осы шектеу шараларын қатаң сақтап, бетпердені тастамай, өздерімізді, жақындарымызды сақтап жүруіміз керек. Бұл басқа жол жоқ мұнда. Қазір өршіп бара жатыр ауру. Мұндай бұрын болмаған бізде. Лұқпан Елеу, Рүстем Ешанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.